Мына менің ауылым Жанаталап ауылы. Осы ауылда өмірге дүниеге келгем. Не жерде мен өзім бапкерім, ұстазым, көп болсын ағайым осы жерде жатыр. Мен осындай тәрбие берген ағайым 52 жасында ма өмірден кеткен. Ата-бабаларым бәрі осы жерде жатыр. Әкемнің әкесі жатыр, атам, Кенес атам. Оның әкесі Амантай атам. Оның әкесі ата-бабам бәрі осында жатыр. Мінекей жерде Сапар атам жатыр. Сапар атам жатыр bu жерде. Мына жерде Кенес атам жатыр. Жақындашы бері қарай. Bu жерде Кенес атам жатыр. Ана жақта Амантай келіні Анаркүл апам жатыр. Берші мен көрсетейін қазір атамды. Не жерде мінекей. Міне Амантай келіні Анаркүл, Құрман Құлқызы. Не жерде мінекей. Nerede Кенес атам, Кенес Амантайұлы, менің әкемнің әкесі менің атам жатыр. 39-2014. Жалпы, түсіре шаралай. Жалпы айтайын деген бар ғой. Уақыт келеді түбі иншалла. Алланың қалауымен мен де өшірге Аллаға тапсырасыңдар. Уақыт келеді, Құдай қаласа бәріміз бұл өмірде қонақпыз ғой. Мен де осы жерге. Менің әйелім жатады осы жерде, Құдай қаласа. Дұрыс па? Уақыт келгеннен кейін. Жаным мен. Менің әйелім жатады. Бәріміз осы жерге жалпы айтайын деп жатқаным. Осы жерге көмілеміз. Басты мақсатым, басты арманым бұл дүниеде, бұл өмірде. Осы өлген кезде шығып, ана дүниеге Алланың алдына келген кезде бір не болмасын істеймін да, ұят болып тұрмасам екен деймін. Қате кемшілік көп істеймін. Пенде болғаннан кейін күнә жасаймын, кемшілік жасаймын. Бір жақсы нәрсе жасап қолдан келгенше жалпы өмірден адам болып кеткім келеді. Ертеңгі күні аталарымның қасына барам ғой ертең. Бұлар да, не істеп жүрсің сен бала дегендей. Сол сияқты адам болып өмірден өткім келеді сол. Алла нәсіп етсін. Әр пендесін адастырмай дұрыс өмір сүріп, ертең Аллаға жанымызды тапсырған кезде, жалпы өзімнің жанын тапсырған кезде ұялмай Алланың алдына баратындай. Алла күш қуат берсін, денсаулық берсін. Қолдан келе ма жақсылық жаса. Қолдан келе ма еліңе қызмет жаса. Ата-анаңа қызмет жаса. Анаңның, әкеңнің мақтанышы бол. Салихалы ұрпақ, балаларыңа қолдан келгенше дұрыс тәрбие берейік. Жақсы әке болайық, жақсы бауыр болайық, жақсы дос болайық. Жақсы әке анамыздың баласы болайық, әйеліміздің сүйікті жақсы жары болайық. Алланың жақсы құлы болайық. Бәрі өз қолымызда. Сол жалпы бүгін өзім ауылыма келдім. Сол негізі бұрында жылда келетін, жылда емес, әрдайым келіп тұратын. Аталарыма Құран бағыштап, әр жарысқа кеткен сайын Құран оқып, аталарым жәні жәннатты топырақ торқа болсын деп Құран оқып кетіп отыратын. Сон жағы осы Кенес атам әр жарысқа барып, жүлделі болып, ұтып келген кезде қуанып, мен үшін демеуші болып жүретін атам ғой. Сон жағы айтайын деген әрдайым келіп тұратын. Әр жарысқа барған сайын осы. Өлі разы болмай, тірі байымайды дейді ғой. Қазақта сөз бар. Дұрыс айтты ма, дұрыс айтпады ма білмеймін, бірақ сондай сөз бар. Бірақ бәрі Аллах разы болсын осы аталарыма Құран оқып кетіп отыратын. Әр жарысқа кеткен сайын бір сапарды бастау үшін. Енді қазір астыма кеткеннен кейін көп жылдар болды келмей кеткенде. Сол қазір келіп осында Құран оқып ата-бабаларыма. Сол мияқта әкемнің туған інісі бар, Батыр деген. Жаңағы әкемнің туған інісі, ол Батыр көкем жатыр, аты Батыр. Ол Батыр көкем жатыр. Аталарым жатыр, өзім бапкерім жатыр. Сол ағайын бауырлар. Аман болайық, адам болайық. Сол айтарым. Ең бастысы адам болайық бұл өмірде. Алланың алдына барған кезде ұят болып жүрмейік. Сол.